Ливерпуль мен Челси тағы да масқара болды. Томас Тухель Бавариядағы дебютінде экс-командасын аямады. Ал Барселона бірқатар рекорд орнатты. Бәріңе сәлем, бұл екінші тайм арнасы. Мен Есет Төлеш. Бүгін сенбідегі ең қызық ойындар туралы айтамыз. Бұл видеоны кешке қарап отырсаңыз, шай құйып алыңыз. Бастаймыз. Англиядағы топ матч Ұлыбритания уақытымен түскі 12:30-да басталды. Манчестер Сити өз алаңында Ливерпульді аямады. 4-1 есебімен тас-талқан етті. Ойын алдында жанкүйерлер қызу талқылаған жайт. Эрлинг Холландтың жарақат алуы. Асаусары ойынға қатыспайды дегенде Ливерпуль жанкүйерлері уф деген шығар. Ойынның өзіне келер болса, қонақтар үшін бәрі жақсы басталды. Салах есеп ашты, бірақ бұл гол алаң иелерін ашуландырып жіберді. 27-ші минутта Хулиан Альварес таразы басын теңестірді. Ал үзілістен соң тек Сити гол соқты. Екінші тайм бастала сала Кевин Де Брюйне қалалықтарды алға шығарды. Артынша Гюндоган мен Грилиш қанжығасын майлады. 4-1. Бұл матчта Ливерпуль қорғаушылары дәрменсіз болды. Сити ойыншылары Ливерпульдің айып алаңына өз үйіне кіргендей кіріп жүрді. Мына бір сәтте Александр Арнольд орталық қорғаушы позициясында қалып, қарсыластың 2-1 ойыншысын аңдып тұруға мәжбүр. Ливерпуль жанкүйерлерінің эмоциясы дәл осындай болған шығар. Осы сәтте қызық бір дерек келтіруге болады. Бұл Ливерпульдің осы маусымда сағат 12:30-да ойнаған матчтары. Байқасаңыздар, ешқайсысында жеңбеген. 3 жеңіліс, 3 тең ойын. 6 матчта 3 гол ғана соққан. Бұл не жай ғана сәйкестік, не 12:30-да ойнаса Ливерпуль футболшыларының ұйқысы қанбай қалады. Пеп Гвардиола командасының кешегі матчын соңғы 7 жылдағы ең үздік ойын деп бағалады. Ал Юрген Клоп ашулы болды. Өте ашулы. Ол өзінің футболшыларына айтып тастады. 3-1. Біздің бір қапталымызға салмақ түсті. Допты тартып алу керек еді, бірақ оған талпынбаймыз да. Мұндай болмауы керек. Бірақ солай болды, және содан кейін вау. Манчестер Сити ойына келгенін істеп жүргеніне қарап тұрдық. Олар ашулы болмай аман қалдық. Бұл бапкерлердің өзара текетіресінде әлі де Клоп алды. Бапкерлер өзара 28 рет кездескен. 12 ойында Клоп, 11 матчта Гвардиола басым түсіпті. 5 матч тең аяқталған. Қалай дегенде де Салахтың 4 құбыласы тең. Ол осы маусымда Манчестер Сити қақпасына 4 матчта 4 гол соғып, 1 нәтижелі пас берген. Бірақ ол кеше жеткіліксіз болды. Ал Де Брюйне кеше 1 гол соғып, 1 нәтижелі пас берді. Бұл оның осы маусымдағы 14-ші ассисті. Одан бөлек 5-ші рет қанжығасын майлады. Ол осы маусымда АПЛ үздік ассистенттері тізімінде көш бастап тұр. Сонымен қатар кеше Рият Марез АПЛда ең көп ассист жасаған африкалық футболшы атанды. Алжирлік ойыншының еншісінде 56 нәтижелі пас бар. Ол бұл көрсеткіш бойынша Дидье Дрогбадан озды. Манчестер Сити де қазір бабында 11 матч бойы жеңілмей келе жатыр. Соңғы 7 матчын қараңыздаршы. 4-1, 6-0, 7-0. Бұлай қарап тұрсаңыз, Кристал Пэлас қана қарсылық таныта алған. Ал Ливерпульде бәрі керісінше. Наурыздың басында Манчестер Юнайтедті 7-0 есебімен тас-талқан еткеннен кейін қызылдар қатарынан 3 матч бойы жеңіліп келе жатыр. Сырт алаңда Борнмут, Реал Мадрид және Ситиге жол берді. Юнайтедтің жанкүйерлері қатты қарғап жіберген сияқты. Себебі қазір 4-ші орынға, яғни Чемпиондар лигасына берілетін соңғы жолдамаға талас қызып тұр. 5 команда үмітті. Ливерпуль бұл мини турнирде 5-ші орында. Брайтон мен Брентфорд Ливерпульдің алдында тұр. Басы фавориттер Тоттенхем мен Ньюкасл. Тоттенхемнің ішкі атмосферасы бұзылған, сондықтан Ньюкаслдың Чемпиондар лигасына жолдама алуға тамаша мүмкіндігі бар. Ал Ливерпуль 2016-2017 жылғы маусымнан бері алғаш рет Чемпиондар лигасынан тыс қалуға жақын. 4-1 челленджін Арсеналда жалғастырды. Зеңбекшілер Лидсті тас-талқан етті. Лондондық команда бұл ойынға Манчестердегі матчтың нәтижесін біліп шықты. Сити турнир кестесінде жақындай түскенін түсінді, бірақ қайта алшақтата алды. Бірінші таймда 1 гол көрдік. Габриэль Жезус пенальтиден есеп ашты. Екінші таймның басында Бен Уайт есепті еселесе, көп ұзамай Жезус дубль жасады. Артынша Кристенсен есеп айырмасын қысқартқан, бірақ ол көмектеспеді. 84-ші минутта Джака матч нүктесін қойды. 4-1. Бұл Гави Жезустың матчы болды. Бразилиялық шабуылшы қанжығасын соңғы рет былтыр 1 қазанда майлаған еді. Тура жарты жылға созылған голсыз кезеңінің нүктесін қойды. Әрине, ол 2 айдан аса уақытын жарақаттан емделумен өткізгенін ұмытпайық. Қалай дегенде де қатарынан 8 матч бойы гол соға алмаған. Ал қорғаушы Бен Уайт осы маусымда 2-ші голын соқты. Алғашқысын 1 ай бұрын Борнмут қақпасына соққан еді. Бір қызығы, қорғаушы Уайт осы маусымда Премьер-лигада Джейми Варди, Обамеянг, Пулишич, Каутиньо, Ришарлисон, Векхорст секілді шабуылға жақын футболшылардан көп гол ұрып тастады. Жалпы Арсенал Микель Артета келгелі АПЛда алғаш рет қатарынан 7 матчта жеңіске жетті. Манчестер Сити секілді бұл жақта да ірі жеңістер. 4-1, 4-0, 3-0. Қазір АПЛдың үздік 4 орнын Лондонның 2, Манчестердің 2 командасы бөлісіп тұр. Сити Арсеналдан 8 ұпай артта. Бірақ әлі қосымша 1 ойыны бар.
және 26 сәуірде олар өзара кім мықтыны анықтайды. Дәл сол кездесу чемпиондық ойын болуы әбден мүмкін. Лондонның бір командасы ірі есеппен жеңіп жатса, тағы бір командасы өз алаңында масқара болып жеңілді. Челси өз жанкүйерлерінің алдында Астон Виллаға жол берді. 18 минутта Уоткинс есеп ашса, екінші таймда МакГим есептеселеді 2-0. Челси матч бойы шабуылдады, 27 соққы жасады. Бірақ біреуі де қонақтардың қақпасына кірмеді. Феликс, Мудрик, Чилуэлл, Хаверс теппегені жоқ. Бәрі де сала алмады. Ал Астон Вилла футболшылары тура бағытталған 2 соққының 2-інде голға айналдырды. Енді Челсиді алғашқы 10-дықтан іздеп әуре болмаңыз. Ақсүйектер 11-ші орынға түсіп қалды. Чемпиондар лигасы былай тұрсын, конференция лигасы да бұйырмайын деп тұр. Биыл Чемпиондар лигасын жеңіп алмаса әрине. 2023 жылы Челси АПЛ-да 3 рет қана жеңе алды. 13 матчта 3 жеңіс. 5 мәрте тең түсіп, 5 рет жеңіліп қалды. Бұл команда биыл қысқа трансферде қанша футбол шалғанын білесіздер. Қыруар қаражат жаратып тастап, 11-ші орында тұр. Сондықтан Челси жанкүйерлерінің көңілі толмайтыны түсінікті. Матч барысында олар Грэм Поттерге таңда жұмыстан кетесің деп айқайлаған. Бірақ Поттердің кететін ойы жоқ. Келесі матчқа дайындаламыз дейді. Біреулерді айыптағанды ұнатпаймын. Жауапкершілікті өзім мойныма алуым керек. Біз командамыз, бір тұтас болуымыз керек. Бірге жеңіп, бірге жеңілеміз. Енді келесі матчқа дайындаламыз. Астон Вилланы да мақтап қояйықшы. Команда 5 матч бойы жеңілмей келе жатыр. 4 жеңіс, 1 тең ойын. Унай Эмери Астон Вилланы 14-ші орыннан 9-ші сатыға көтере алды. Келесі маусымда біраз шулатуы мүмкін. Германияда Томас Тухель Баварияның бас бапкері ретінде дебютін өткізді. Және алғашқы қарсыласы өзінің бұрынғы клубы Дортмундтық Боруссия болды. Der Klassikerде Тухельдің командасы сенімді жеңді. 4-2. Бұл ойынның маңызы ерекше еді. Тухельдің дебютінен бөлек бұл ойын алдында Боруссия Бавариядан бір ұпайға озып тұрған. 2019 жылдың тамызынан бері алғаш рет Боруссия Бундеслигада көш бастаған. Бірақ кеше Мюнхендік клуб алғашқы 23 минут ішінде ойын тағдырын шешіп тастады. Ойындағы бірінші голға ерекше тоқталуымыз керек. 13-ші минутта Упамекано допты алдыңғы шептегі Санеге асырған. Бірақ доп сәл қаттылау ұшып, оған бірінші болып Боруссия қақпашысы Кобель жетті. Алайда Кобель допты тоқтата алмай өте ұят гол жіберді. Бұл гол дортмундтықтардың жігерін жығып тастағандай болды. Себебі келесі 10 минуттың ішінде Томас Мюллерден 2 гол жіберді. Ал екінші таймның басында Коман есепті 4-0 қылды. Тек матч соңына қарай Эмре Жан мен Мален есеп айырмасын қысқарта алды. Бірақ Бавария бәрін бақылауда ұстап отырды. Осылайша Боруссия Бундеслигада 11-ші қарашадан бері алғаш рет жеңіліп отыр. Чемпионаттағы жеңілісі сериясы 10 матчқа созылды. Осы уақыт ішінде 9 рет жеңіп, 1 мәрте тең түскен. Дортмундтықтар бір тур ғана көш басында тұра алды. Енді Бавария бірінші орында. Боруссиядан 2, Унион Берлиннен 4 ұпайға озып тұр. Бундеслиганың аяқталуына 8 тур ғана қалды. Әдетте Мюнхендіктер бірінші орынға шықса оңайлықпен түсе қоймайды. Ал Боруссия Баварияны 2019 жылдан бері жеңе алмай келе жатыр. Кейінгі 10 Der Klassikerдің статистикасы осындай. Бавария Боруссияны мүлдем қарсылас көрмей жүр. Дортмундтықтар осы маусымда ғана 1 мәрте тең түсе алды. Ла Лигада көш бастап тұрған команда соңғы орындағы клубқа қонаққа барды. Барселона Элчені 4-0 есебімен тас-талқан етті. 20-ші минутта Левандовский есеп ашты. Кейін Ансу Фати қанжығасын майлады. 66-ші минутта поляк футболшысы дубль жасаса, 4 минуттан соң Ферран Торрес матчтың нүктесін қойды. Негізі Барселонаға чемпионатта ірі жеңіс қажет ақ еді. Себебі каталониялықтар чемпионаттағы соңғы 3 матчында 2 гол ғана соққан. Барселона Ла Лигада 1 матчта 4 голды соңғы рет былтыр 23-ші қазанда Атлетик қақпасына соққан болатын. 34 жастағы Левандовский Испания чемпионатындағы дебютін тамаша өткізіп жатыр. 23 матчта 17 гол соғып, 5 нәтижелі пас берді. Қазір Испания чемпионатында үздік сүрмерген болып тұр. Ал Ансу Фати 20-ші қазаннан бері алғаш рет гол соқты. Әкесі баламды ойнатпай жүрсіңдер деп біраз шу шығарғаннан кейін кеше негізгі құрамда болды. Ансу үмітті ақтады. Осы маусымда Фати чемпионатта 25 матчқа қатысып, 4 гол мен 3 нәтижелі пастың авторы атанған. Барселона кеше біраз жетістікке қол жеткізді. Барса мен Наполи ғана осы маусымда сырт алаңда 12 матчта жеңіске жетті. Блауграна алғашқы 27 турдың 20-сында қақпасынан гол жіберген жоқ. Бұл рекорд. Қаби шәкірттері чемпионатта 9 гол ғана жіберді. Бұл да рекорд. Дәл қазір Барселона 71 ұпаймен көш бастап тұр. Реалда 56 ұпай. Бірақ мадридтіктер өз матчын әлі ойнамады. Қалай дегенде де Испанияда көшбасшы ауысуы екіталай. Бүгінге осы видео ұнаса лайк басып каналға жазылып қойыңыздар. Топ 5 лигада қай клубтар чемпион болады? Пікірге болжамыңызды жаза кетіңіз. Видеоларды өткізіп алмау үшін екінші тайм Telegram арнасына жазылып қойыңыздар. Ол жақта әр клуб, футболшы туралы қызық деректер жариялап отырамыз. Сілтемесі комментарийде төменде болады. Ал ендеше сау болыңыздар.